Assalamu alaikum. Adamzattın adamdık hukuk tarihindagi tağı bir soykan sumduk okuyganın küwägeri bolup oturmuş. Zardap çekişisi bolup oturmuş. Bu kanday okuyga? Ata jurt eriktileri, tirkelmegen nagız ata jurt eriktileri, ağışınşa ata jurt kazak human rights, atağı Alatauday. Alatau tek Orta Aziya bilse, bükül adamzat ata jurtu biledi. Bükül Kıtaydağı adamdık hukuk takırıbın biletindir ata jurtu biledi. Ata jurtu kerek deseniz Washington'da ülkün sayasi zerttöö institutlarının kalımdarı biledi. Ata jurtu Orta Aziya men Kıtay karım katınası, bükül Kıtay'dın ekspansiyası jene adamdık hukukta taptau meselesine köngül biletin barlık adam biledi. Atajurt туралы жазылып жаткан макала күнүнө бален макала демесек те, бир аптанын өзүндө кем дегенде 2-3 макалага туздук болот. Бизден интервью алганы да, алмаганы да депти осу атажурттун Кытай экспансиясына каршы туруу, ягъни Орталык Азиядагы анти-кытайлык толкунду туудуруу туралы осу бир аптанын алдында гана Джордж Вашингтон зерттөө орталыгынын үлкөн профессору жазып отурат. Енді сол ата жұрт үлкен қақпайға ұшырап отыр. Әлемге әйгілі Facebook деген бар, Facebook деген бар. Сол Facebook міне бүгін таңертең бізге ресми түрде хат келді әлгінде ғана. Ата жұрт қазақ күймен радиостың Facebook аккаунты блокталды және ешқашан қалпына келмейтін болып блокталды. Ол жерде бәлем баймын видео сақталған. Ол жерде ата жұрттың 4 жылдан бергі бүкіл ісі тұрған. Ол жерде ата-анасынан айырылған қаншама жылаған сәбидің зарлы видеолар тұрған. Ол жерде күйеуі Қытайда жазықсыз қамалған әйелдердің зары тұрған. Ол жерде әйелдері қамалған еркектердің мұңдары тұрған. Ол жерде бала-шағасынан тірдей айырылып, ұлы қызы келіні қамалып қалған қарт ата-аналардың зары тұрған. Ол жерде қаншама жиналыстардың тікелей эфир болған. Ол жерде қаншама қайырымдылық іс-шарадағы әсерленген жылаған елдің видеолары тұрған. Ол жерде біздің көз майымызды тауысып, қаншама уақыттан бері жазып жатқан посттарымыз, мақалаларымыз тұрған. Ол жерде қаншама мың ілесуші болған, тек тіркелуші достығы бардың өзі 5000 адам болса, ал ілесушілердің өзі бірденке 100000 болған. Осындай бүкіл адамзат тарихында орны бар Қытай фашизміне, Қытай экспансиясына қарсы тұрған дәлелді жазба мақалалармен де, нақтылы видеолармен де осы бүкіл қазақ тілді контентте ең көп, ең актив ақпарат тарататын осы аккаунт блокталды. Ресми түрде блокталды. Бүгін соның соңғы шешімі келді. Тіпті Қазақстандағы ұлттық телеарна 31 КТК сияқты тағы басқа телеарналардың барлығымен салыстырғанда ата жұрттың Facebook-тегі аккаунты өзінің жылдам және көп жазатын ақпаратымен және бүкіл көрілімімен қазақ тілді осы контентте, яғни қазақша жазылатын, қазақша көрсетілетін осы контентте бүкіл Facebook-тың рейтингісінде нөмірі бірінші болған. Яғни бұны көретін адамдар ең көп, қарайтын адамдар ең көп, және бұған комментарий жазатын адамдар ең көп, лайк басатын адамдар ең көп, барлық көрсеткіштері бойынша ең көп деген атақталған қазақ тілді аудиторияда нөмірі бірінші болып отырған ата жұрт қазақ Human Rights-тың Facebook-ы ресми түрде блокталды. Және Facebook аккаунты, Facebook-тың администраторлары, Facebook-тың әкімшілігі бұл аккаунт енді ешқашан қалпына келмейді деп біздің аккаунтты қалпына келтіру туралы берген өтінішімізді тойтарды. Біз енді бұл мәселені батыс ақпараттарына жеткізуге тырысамыз. Журналистер бұл мәселені жаза ма, жазбай ма білмейміз, бірақ сіздерге осыны айтпақшымыз. Яғни біздің ата жұрттың Human Rights Атажұрт қазақ Human Rights-тың білесіздер YouTube-дегі көрілімі Қазақстан бойынша нөмірі бірінші. Біздегі ілесуші Қазақстан бойынша саны аз болғанменен, бірақ ең көбі де емес, ең аз да емес ортасындамыз. Бірақ біздің активтігіміз, яғни ақпаратты көп тарататындығымыз, бір күнде бәленбай видео немесе бәленбай жазба салатындығымыз, адамдардың бізге комментарий жазуы, бөлісуінің ең көптігі жағынан, яғни жалпы активтігі жағынан біздің YouTube-мызде, Facebook-мызде біз қазақ тілді контентте нөмірі бірінші болғанбыз.
Tepte bizden körlümlerimiz, ұлттық арнаның көрілімінен асып кеткен, біздің көріліміз 31-ші арна, КТК, тағы басқа анау, қалың жаңағы нелердің көрілімінен артып кеткен, әрине оның ішінде жаңағы әнші-мәнші анау жұлдыздар десеп қалмағанды, себебі оларға көрілім көп. Ал біздікі саяси қоғамдық мәселелерді көтеру тақырыбы бойынша, біздікі қазақ тілді контентте бірінші болған. Енді осы Атажұрт Қазақ Human Rights-тың Facebook-іне шабуыл жасалған, шабуылдың нәтижесінде біз IT мамандарынан білгенімізде шетелдік IT мамандардың өзі оған 100 мыңдаған адам бір күнде арыз түсіріп отырған дейді. Яғни 100 мыңдаған қытайшылдар, 100 мыңдаған Қытайдың интернет армиясы тек осы аккаунтты жаптыру үшін олар арыз беріп отырған. Ал Facebook оны адами тексермек дейді, яғни жасанды интеллектпен тексереді, жасанды ақылмен тексереді, алгоритм тексереді. Сөйтетте ол осындағы жаңағы нәрсе, бүкіл жазылған нәрселерді violence, яғни зорлықты көрсетіп, немесе hate fall, яғни кекшілдік деген сияқты, немесе бір жерде бір айғайшу жылағандар болса, бір жерде зорлықты күш болып жатыр деген сияқты ол ми соншылыққа ойланады дейді. Себебі ол адамның ми емес, ол жасанды жаңа интеллект. Мысалы, бір жерде қалың әйелдер жылап отыр дейік, мысалы бір өлімде отыр. Соны бір арыз жазып берсең, бұл жерде жаңа зорлық күш болып жатыр. Жасанды интеллект дере оны әгі біреуді біреу өлтіріп жатқан, қырып жатқан видеода өшіріп үлгереді дейді. Бұл жасанды интеллекттің әлсіздігі адам миына жетпейтіндігі. Яғни бұл жерде қытайшылдар, яғни Қытайдың интернет армиясы, бұл жерде ол кәдімгі мемлекеттен қаржы алады, бюджет қаржыландырып отыр. Ол жерде жаңа көз майын тауысып 20 жыл, 10 жыл, 30 жыл бойы интернетті зерттеген алаяқтар отыр. Facebook Американдікі болғанменен қытайшылдар сол Facebook-тың алгоритмінен пайдаланып, олардың арыз беру кнопкасын басып, бір жолда Еуропа, Америкадан, тіпті Азиядан бәленбай 100 мың адам үстімізден арыз жазып, ең соңында бізді блоктатып тыныш болды. Қазір енді Атажұрттың Facebook-ы жоқ. Қайран, оның ішіндегі қаншама видео, қайран оның ішіндегі 4 жылдан бері жазған мақала, қайран оның ішіндегі бәленбай жаңа ағылшынша мақалаларды аударып салғанымыз, қайран өз жерге салған анализ посттарымыз, қайран міне мынау мынандай деп дәлелдегеніміз, қайран онда жариялаған суреттер, қайран оның ішіндегі көз майымызды тауысып таңғы сағат 4-5-ке дейін отырып жазған нәрселеріміз бәрі күйді жоқ болды. Демократияның көкесі сол болды. Мүмкін соңғы кезде біз Америкадағы таққа таласқан екі ақсақалдың анализін жасадық. Мына ақсақал былай болып жатыр, ана ақсақал былай болып жатыр. Сөйтсе қайта-қайта ескертуге келген оғанда ол да себеп болған болуы мүмкін. Қытайшылдардың себеп болған болуы. Бірақ басқа аккаунттарға да ескерту келеді екен, ол блоктаған жоқ. Бірақ біздің тура осы Атажұрт Қазақ Human Rights деген, Атажұрт Қазақ адамдық құқы деген аккаунтымызды осы біздің Facebook есебімізді блоктап тастады. Міне, жоқ болды, күйді кетті. Мен Құдайдың зарын қылып осы кісілерге айтатынмын. Бұл Facebook-та тіке бөлісе салмаңыздар. Осы мен жазған текстті көшіріп алып, өзіңіздің постыңыз сияқты қып салыңыздар деп зарлап жазатынмын. Соңғы посттарда да білесіздер ма? Сіз осыны мына текстті көшіріп алып жариялаңыз дейтінмін. Ішінде осы бірнеше қарындастарымыз бар. Сол мен айтқандай, мен жазған текстті көшіріп алып өзінікі қып жариялайтын. Себебі астында бәрібір менің ат жөнім тұр ғой, Серікжан Біләшұлы деп. Енді көп адамдар бөліс-бөліс десе бөліседі. Рас, бөліскеніне рахмет. Бірақ сіз байқадыңыз ба, сіздің осы Атажұрт Қазақ Human Rights-ты бұрын, мынау екінші аккаунт, анау бірінші ескі аккаунт, мынау жаңа аккаунт. Сол ескі аккаунтта бөліскеніңіздің бәрі сіздікі бөлісілген күй тұр, бірақ тура әлгі жерде Атажұрт Қазақ Human Rights деген жерде құлпы салынып тұр. Бітті, көрілмейді. Бөліскеніңіздің бәрі еш кетті. Яғни біздің еңбегіміз деген еш кетті, сіздің еңбегіңіз де еш кетті. Міне біз Қытайдың шабуылына ұшырадық. Қазіргі соғыс, міне, кибер соғыс деген соғыс осы, интернет соғысы деген осы. 4 жылдан бергі сенің көз майыңды тауысқан жұмысың қаншама дәлел фактың кетті. Бірақ біздің бүкіл дәлел фактілеріміз компьютерде тұр, YouTube-мізде тұр. Бірақ Facebook-те қаншама адам оған комментарий жазды, қаншама 100 мыңдаған тіпті миллиондаған рет адамдар бөлісті. Мүмкін бөлісу саны 100 миллион рет болды. Оған лайк басылған мүмкін миллиардқа жеткен шығар. Себебі әр бір сөзің, лексияң, фотоң, видеоң, жазған мақалаң, оның бәрі біз қазақ тілді контенттегі активтігі бойынша активтік жаңа индексінде Атажұрттың YouTube-де, Facebook-де біз бірінші болып тұрғанбыз қазақ тілді контентте. Кетті міне. Жоқ болды. Жоқ болды, бітті. Енді не айтамыз? Енді біз қазір батыстың ақпарат құралдарына шықпақшымыз. Сол батыс ақпарат құралдарында ағылшынша жазып, адамдық құқықты қорғаушы
bükül dünyaya osu Kıtay'da konsulagerden kılmısın en birinci aşkan, en permende aşkan, bükül dälil faktının 90%'dan artığın bergen, türmeden adamdardı en köp kutkargan, jäne burungu former deyteni, yani lagerden çıkkandardı jağı video kualigin en köp algan, bükül dünyaya lagerlerden oornun, uaktın aşkan, bükül мәжбүрлі еңбек, яғни құлдық еңбекті бірінші боп ашқан, және зауыттардың аты жөнін орнын бірінші боп дүниеге ашқерлеген, сол арқылы Америкадан бірінші рет Қытайдағы қазақтар істейтін құлдық зауыттардың тауарларын бірінші рет кәмпеске жеткізген, ең бірінші болып Қытайдағы зорлық-зомбылық тәшкерлеген, ең бірінші болып Қытайдағы лагердегі белгісіз дәрілер мен белгісіз уколдар туралы ақпаратты жариялаған. Қысқасы, Қытайдың қылмысын ашудың неше түрлі форматтар, неше түрлі аспекті, неше түрлі тұрғысынан олардың бәрін дәлелдеген, екіге айрылған ата-аналарды көрсеткен, айрылып қалған тірі жесір әйелдерді көрсеткен, ата-анасынан айрылған жаңа тірі жетім балаларды көрсеткен, дүниеге қысқасы Қытайдың қылмысын ашудан, бүкіл дәлел фактілерді жариялаудан бірінші болған ата-жұрт деп кез келген жаңағы Google-ден іздеп, ата-жұрт қазақ Human Rights деп, немесе Серікжан Білеш деп Google-ден жазып қалсаң, ең көп ақпарат шығатын. Былайша айтқанда, қазақ дейтін халықтың ішінде батыс ақпаратын нөмірі бірінші шулатқан, әрине оның ішінде президент, премьер-министр, жаңа сыртқы істер министрінің аты бізден көбірек болуы мүмкін, бірақ жай бұқара халықтың ішінен ең көп батыс ақпаратын, ең көп аты аталған ұйым, ең көп аты аталған адам ретінде бізге жасалған осы сұмдықты, осы қиянатты біз енді батыс ақпараттарына жариялатуға тырысамыз. Бірақ білесіздер, Америкадағы мына екі ақсақалдың таққа таласу оқиғасына байланысты бүкіл Америкадағы солшыл медиалар қазір бір жағына қарай қисайып кетті. Ана бір жаңағы ақсақалды көбірек дәріптеп, екінші бір ақсақалға қиянат жасап жатыр. Бүкіл телеарна оны айтпайды, оның да аккаунты блокталып, оның да аккаунты жабылып, оның да аккаунтын елдер іздемесе табылмайтын қып тастаған, туйттері блокталады, жазған өшіріп тасталады. Басшы, бір елдің басшысы әлі оның 60 күні бар басшы болып отырған. Тура сол сияқты міне біздің саяси шолуларымызға, біздің жаңа жазбаларымызға қарсы міне қытайшылдар шабуыл жасап, жаңа бір жолда ұйымдастырып, бүкіл Еуропа, Америкадан, бүкіл жер жүзінен жаңағы жасанды жаңағы трояндармен шабуыл жасап, жасанды адамдарын ұйымдастырып, 100 мыңдаған адамдарды үстімізден жаңағы арыз жазу дейтін кнопкасы бар, басады, сосын мазмұн дейді жаңағы өз жерде кекшілдікті дәріптейді, ананы дәріптейді, мынаны дәріптейді, общым жаңағы сексі бар, балаларды қорлау бар, анау бар, нәсілшілдік бар деген неше түрлі бап шыға келеді, соны басады, анау ана бапты жазады, мынау нәсілшіл дейді, мынау кекшіл дейді, мынау араздықты қоздырды, мынау дезинформация дейді, неше түрлі сұмдық арыз жазу түйіндері бар, соның бәрін жазып ең соңында міне жаптырып тыныш болды. Еңбек кетті. Бірақ біз өкінбейміз. Бәрі базамызда бар. YouTube видеоларымыз бар, сақталып тұрған. Бірақ бұл жерде осы бізді қолдаған, қуаттаған, бізге пікір жазған, бізді қолдаған бүкіл адамдарды комментарийімен қосып өшті жоғалды. Бұл енді әділетсіздік. Бұл Қытайдың күші. Бұл міне біздің қоғамда Қытай тек Қазақстан қоғамы емес, бүкіл әлемге ықпал етіп отыр. Яғни сен Қытайға қарсы жұмыс жасасаң, Қытайға қарсы сөйлесең, міне, ал енді қазақ ұйықта. Осы мәселені біз батыс ақпаратында көтеруге тырысамыз. Батыс ақпаратында. Бірақ батыс ақпаратының да сиқы білініп қалды. Олардың бәрінің бүйрегі қалай бұратын білді. Батыстағы аталмыш демократияның да сиқы білініп қалды. Білесіздер, оларда жаңағы Қытайдың ақшасы мүддесі, онда салынған миллиардтаған, триллиардтаған долларлар үшін жаңағы мүдделі болып отырғанын көрдік. Оларда да жаңағы міне тарихта көрілмеген сензура, тарихта көрілмеген сұмдық жаңағы сензура. Осының барлығы жаңағы осындай болып отырғанын көрдік. Бейне Қытай компартиясы міне сөйлеуге, тіл еркіндігіне, баспасөзге тыйым салатын Қытай компартиясының жүйесі міне қазір бүкіл адамзаттық деңгейде қолданылып отыр. Бүкіл адамзаттық деңгейде. Яғни сен өз көзқарасыңды айта алмайсың. Қане, демократия қайда? Сен өз ойың, керісінше сен құқы тапталған, адамды құқы тапталған, өлтірілген, зарлаған, жылаған адамдардың құқын қорғайсың. Міне саған айтады, жылама, зарлама дейді. Міне. Яғни әлемді Қытай билеп келе жатыр. Әлемді Қытай билеп келе жатыр. Алыстағы американды, оның бүкіл медиасын, бүкіл социал медиаларды, social медиаларды, солардың барлығын контролдаған Қытай, ана бүкіл Американың сайлауына дейін килігіп, тасталқан шығарып, ұйымдарды құрып, газет медиасын, телеарнасын сатып алған Қытай, бүкіл Американың өзін ашса алақанда жұмса жұдырығын тұстап, міне сайлауына дейін бұлықтырып,
2 жарым ғасырдан бері болмаған сұмдық сайлауды өткізіп отырған Қытай, айналайын бүкіл орта азия елдері, айналайын Қазақстаным, айналайын Қырғызстаным, айналайын Өзбекстаным, айналайын Тәжікстаным, айналайын Түркменстаным, айналайын Әзербайжаным. Саған айдақар аузын ашып, аузынан от бүркіп, бірақ беті күліп, іші ұлып, тісін тілімен жасырып, сенің жеріңді, жер астындағы байлығыңды алуға, ұлыңды құл қылуға, қызыңды күң қылуға, сенің қызыңның жатырынан өзінің ұрпағын өрбітуге, өсіруге сол Қытай айдақары келе жатыр. Ал сен отырсын бейғам. Бүкіл түркі баласы Қытайға қарсы ұйымдаспасаң біттің. Бүкіл түркі баласы сенің астанаң Улан-Батырдың іргесі болатын. Қарағұрым болатын. Күлтегін ескерткіші, Тониоқұл ескерткіші, Білген ағаның ескерткіші тұрған жер сенің астанаң болатын. Анау Қытай қорғаны сенің қорққаннан Қытай соққан қорған еді. Бұл қорғанды соққандар ғұн бабамнан қорққандар деген еді. Енді Қытай сенің іргеңе келді. Іргеңе келді. 2000 жыл бойында мысық табандап жүріп, 2000 километр сені тықсырып, Іле өзенінің бойына келді. Енді кеп сенің көрінбейтін қолмен бүкіл идеологияңды, бүкіл ақпаратыңды, бүкіл көзқарасыңды жаулап отыр. Үстіңдегі киімің Қытайдікі, басыңдағы ми Қытайдікі, ішкен тамағың Қытайдың уы. Бүкіл мен Қытай ғып жауламақшы болып отыр. Оян түркі баласы. Түбі бір түркі түгел бол. Түбі бір түркі түгел бол. Қытайға қарсы тұрмасаң, біткен жерің сол. Жақсы, өте өкінішпен, өте қайғымен сіздерге Атажұрт Қазақ Human Rights Facebook-ының ең мықты, ең көп жазылған аккаунтының блокталғандығын қайғыра отырып хабарлаймыз. Сау болыңыздар, құрметпен Серік Жанбіләшұлы. Біздің видеоларымызды ендігіде тікелей өзіңіз түсіріп алып, өзіңізге сақтап алып, одан кейін бөліспесеңіз, біздің осы аккаунтымызды блоктаған күні сіз бөліссеңіз де сол блокталғанның өзі автоматты сізден көрінбейтін болып қалады. Жалғыз ғана жолы барлық жазбамызды көшіріп алып, копи паст. Барлық видеоларымызды түсіріп алып, өзіңіз қайтадан жүктемесеңіз, біздің осымызды бөлісе саласыз, жарайды бөліс. Бірақ мына аккаунтты блоктаған күні сіздің бөліскеніңіз жоқ болады. Ал түсіріп алып, копиялап алып, өзіңіз жариялап отырсаңыз, мына аккаунтты блоктағанмен сіздік аман қалады. Өте қайғылы, қасіретті оқиға, қайран еңбек, қайран көзмай, қайран жазылған дүние жоқ болды. Бірақ біз таусылмаймыз, біз оған бола қайғырмаймыз. Осының өзі Қытайдың қаншалықты құдіретті екендігін білдіреді. Сау болыңдар. Біз Құдайдан ғана қорқамыз, Қытайдан қорықпаймыз. Бірақ Қытайдың айласы, Қытайдың тәсілі баяғыда шайын беріп, шайысын беріп, жібегін беріп, сұлуғызын беріп, үйсіндерменен ғұндардың ортасына от жаққан болса, бүгін қытайшылдар дейтін тайпаны қалыптастырып, олардан қолдан ғалым жасап, қолдан профессор жасап, оларға компания ашып беріп, оларға тегін лизинг, тегін рассрочкаға тауар беріп, бөліп төледі. Оларға тауарды тасып әкеп, Алматыға әкеп беріп, Астанаға әкеп беріп, оларды фирмадарына беріп, барлық Қытай үшін жұмыс жасайтындарға айына 3000 доллар, 5000 доллар айлық төлеп, 100,000 қазақты интернетте Қытайды мақтайтын, жақтайтын қылып, 100,000 қазақты интернетте Қытайға қарсы жұмыс жасаған, бізге қарсы үргізіп қойған. Қытай жай емес, Қытай оңай жау емес. Қазіргі интернет әлеуметтік желісінде 5 жылдан бері тек қана бізбен алысып келе жатқандар бар. Оның бәрі Қытайдың қазағы емес, жергілікті қазағы бар, интеллигенті бар, зиялысы бар, ақыны бар, жазушысы бар, өтіріктен активист ұлтшыл болып жүргендері бар, өтіріктен әулие әмбие болып жүргені бар, телеканалды істейтіндері бар, интеллигент жазушы ақыны бар. Соның барлығын біз оның әкесін өлтірген жоқпыз. Біз олар бізді қатынының қойнынан суырып алған жоқ. Біз оның қызына тиіскен жоқпыз, қатынына тиіскен жоқпыз, мұрнын қисық деген жоқпыз, жазған өлеңің мынау қалай демедік, жазған кітабың мынау не деген жоқпыз.
Олар 5 жыл бойы біздің артымыздан қалмай, 5 жыл бойы үріп келе жатыр. Бір адамды жек көрсең, ұзаса бір апта жек көресің. Ең кегін тасса бір апта деген ұмытасың. 5 жыл бойы тоқтамай анау мынау 24 сағат одан басқа уайым қайғысы жоқ. Жаманда ол нені білдіреді? Ол айлық алып отыр. Ол оны қызмет көріп отыр. Ол соны жұмыс көріп отыр. Ол сол арқылы соны таңертең 8-де қызметіне шығады. Ата жұртты Серікжан жамандайды. Кешкі сағат 8-де қайтады. Ол сол үшін айлық алып отыр. 3,5 мың доллар төлеп отыр. 20 мың юан оларға. Түсінсеңіздер болды. Аман сау болайық. Айналайын қазағым. Түбі бір түркім. Бүкіл Орта Азиядағы бауырларым. Қазағым, қырғызым, өзбегім, тәжігім, татарым. Бәрлерің аман болыңдар. Әй, өзгертпе. Абдрахман тиіспеш. Бәрлерің аман болыңдар. Қытайдың құрығына, Қытайдың айла тәсіліне, Қытайдың айлакерлігіне, арамзалығына тіл жетпейді. Сақ болайық. Көрінбейтін қолыменен, көрінбейтін тәсіліменен міне осыған жетті. Жақсы, сау болыңыздар.